Зайырлылықты атеизммен байланыстыру дұрыс па? Жалпы бұл екі ұғым, екі ұғымның мәнін бірінші қарастыру керек. Атеизм бұл жаңағы тео құдай, атео, яғни құдайсыз деген мағынаны білдіреді қой, құдайға сенбейтін адамдар деп, біз көп жағдайларда атеистер деп атаймыз, немесе атеистік көзқарас деп атаймыз. Яғни құдайға сенімді жоққа шығаратын көзқарастарды. Ал зайырлық деген бұл жаңағы қоғамдық жүйе. Бұл жерде атеизм таза жаңағы адамға қатысты көбінесе қолданатын болса, әрине бұл атеистік қоғамдарда болуы мүмкін, бірақ қоғам жалпы атеист бола алмайды, өйткені қоғамның ішінде сенімші адамдар міндетті түрде болады. Яғни дінсіз адам болуы мүмкін, дінсіз қоғам бола алмайды деген қағида осыдан шығады. Сондықтан ал зайырлы деген бұл қоғамға қатысты айтылатын көзқарас, яғни қоғамның дінге деген қатынасы, дінге деген ұстанымы. Бұның әлемде әртүрлі үлгілері бар, әртүрлі қолданымдары бар. Бұл діннің мемлекеттің ішкі діни ахуалына байланысты, тарихи дәстүр ретінде, дәстүрлі дін ретінде мойындайтын сенімдеріне байланысты әртүрлі болып өзгере беруі мүмкін. Біреулерде бұлар әлсіз көрініс тапқан, дінге деген жаңағы көзқарас біреулерде жоғары көрініс тапқан, бірақ әрбір қоғамның, әрбір халықтың, әрбір жаңағы ұлттың өзінің діни қызығушылығы, діни құндылықтары бар. Соған байланысты сол халықтан, сол қоғамнан тұратын мемлекет сол құндылықтарын, өздерінің қызығушылықтарын, өздерінің мүдделерін деп айтайық. Оны сол жаңа заң шеңберінде жаңағы ресми нақты қағидаларға бекітеді. Бұны біз зайырлық деп атаймыз. Ал енді мысалы зайырлықты атеизм деп түсіну, бұл әрине кейбір кездерде кейбір азаматтардың арнайы тудыратын кейбір ұшықтыру, кейбір арандату мәселелеріне де қатысты болуы мүмкін. Өйткені зайырлы қоғам бұл ешбір адамның мүддесіне, дініне, сеніміне қайшылыққа түспейтін қоғам. Жалпы мысалы мұсылман қоғамының өзінің кезінде құрылған мұсылман халифаттары мемлекеттерінің тарихында қарасақ осындай көзқарастар бар. Тіпті өз дініне, мұсылман дініне жатпайтындарды да мысалы жаңағы ғайрымүслим деп атайды, оларды зымми деп белгілі бір статусқа қойып, егер сол мемлекетке салық төлеген жағдайда олардың бас қауіпсіздігіне мемлекет рұқсат берген. Тіпті ол діни сенім бостандығы бұл қай ғасырда болмасын құпталатын дүние. Өйткені адамның ішкі жан дүниесіндегі сенімге қатысты мәселелеріне адамдар, пенделер араласа алмайды. Ол таза құдай мен пенденің арасында қарым қатынас болғандықтан бұны жүйемен, қоғамдық жүйемен реттеу өте қиын. Сол себепті де жаңағы зайырлық мәселесін дінсіздік деп түсініп жүрген кейбір азаматтарымыз осы жағынан қателеседі. Керісінше жағынан зайырлық деген таза белгілі бір діннің мүддесін ғана қолдану деп түсіну ол да қателік апарып соқтырады. Өйткені қоғам болғаннан кейін әртүрлі сенімдегі, әртүрлі көзқарастағы адамдардың өмір сүруге құқы бар, және біз олардың сенімдеріне, ұстанымдарына құрметпен қарауды үйренуіміз керек. Діннің өзі соған шыдамдылыққа, сабырға, жаңағы төзімділікке тәрбиелейді. Сондықтан бұл мәселе өте нәзік және күрделі мәселе. Бұны жан жаққа тартудың қажеті жоқ. Қазіргі бізде қалыптасып келе жатқан қоғамның зайырлы сипаттағы үлгісі нақты осы діннің де қоғамның да талаптарына сай келетін үлгі деп айтуға болады. Әрине нақты бізде қазір енді көптеген мемлекеттердің үлгілерінен ала отырып, Қазақстанның өзінің көп конфессиялы, көп этносты болуына байланысты арнайы ұстанымдар қалыптасып келе жатыр. Осы бағыттар қарай жалғастыруымыз керек. Бұл жерде белгілі бір діннің мүддесінің аяққа тапталуы немесе жаңағы ығыстырылуы, шеттетілуі деген мәселе жоқ. Бәріне тең мүмкіндік берілген, бірақ енді біздің дәстүрлі сенімдеріміз бар, дәстүрлі құндылықтарымыз бар, мәдени сабақтастығымыз бар. Осы тұрғыдан жаңағы кейбір сенім негіздеріне мемлекеттің өзінің, халықтың өзінің көзқарасы басқаша болса, бұл зайырлыққа қайшы деп түсінбеу керек. Бұл зайырлықтың қойған талаптары бәріне бірдей мүмкіндік тудыру, беру, жаңағы құқықтарын сақтау. Ал жаңағындай дінсіздік деп түсініп, немесе жаңа таза дінге қарсы дұшпандық саясат ұстану, бұл өз кезегінде жаңағы діни тұрғыдан да, қоғамдық тұрғыдан да, адами қарым қатынас тұрғысынан да, әлеуметтік тұрғыдан да жақсы дүние емес. Зайырлық дегеннің өзі терминдік жағынан алған кезде бұл араб тілінен келген захири, яғни сыртқы ұстанымдарды дегенді білдіреді. Жалпы қоғамның, мемлекеттің позициясы бұл адамның ішкі жан дүниесіндегі мәселеге араласу емес, бұл жалпы сыртқы реттеу жүйелерін орнықтыру, адамдардың бірге өмір сүру жағдайын қамтамасыз ету. Сондықтан осы нәрселерді біз басты назарда ұстауымыз керек. Ал адамның ішкі жан дүниесіне байланысты басқаларға теріс көзқарас қалыптастыру, немесе адамның ішіндегі көзқарастарына араласу, оны кінәлау немесе қолпаштау, қолдау деген дүние, бұл мемлекеттің ұстанымы болмау керек. Бұл жеке адамдардың немесе жеке көзқарастағы діни ұстанымдардың негізінде қалыптасатын дүние. Сондықтан біздегі үлгі мына басқа қоғамдағы үлгілермен кейде салыстырып жатады. Кейбіреулер қатаң жаңағы дінге көзқарастарды қолданып жатса, бізде неге соны қолданбайды? Неге осы діннің барлығына тыйым салмайды? Неге осының бәрін жауып
жауып тастамайды, қырып жоймайды деген сияқты позиция, бұл да өз кезегінде жаңағы ұшпаққа апаратын дүние емес. Себебі біздің геосаяси орналасқан жағдайымыз, ұлттық дәстүріміз, мәдени қабаттарымыз, бұның барлығында өте үлкен осы құндылықтармен сабақтасы дүниелер бар. Сондықтан оны жаңағы бір қағидамен күреп тастау, немесе жаңағы кеңестік кезеңдегі сияқты бәріне тыйым салып тастау, асып ату, өлтіру деген нәрселер, қудалау деген нәрселер, бұл қазір біздің мынау қоғамның мүддесіне сәйкес келмейді. Сондықтан біз бұны дұрыс түсінуіміз керек. Бұл өте уақыт өте келе, қазір енді тәжірибелер қалыптасу үстінде, болашақта осы тәжірибе нақты жаңағы принцип тұрғысынан, қағидалық тұрғысынан негізделіп, нақты жаңағындай принциптер бойынша жүзеге асырылады деп айту керек. Сол себепті қазір осы зайырлық мәселесінде көптеген жұмыстар мамандар тарапынан жасалып жатыр. Мемлекеттің өзі көп нәрсеге бұрынғысындағы көзқарастарын өзгертіп жатыр. Мысалы, бұрын дін мен мемлекет бөлек деген сөздің өзін біз басқаша түсінетінбіз. Мемлекеттің мүлде дінге араласпауы, діннің мүлде мемлекетке араласпауы. Ал шын мәнісінде қоғамдағы азаматтар бұл дін ұстанатын азаматтар мемлекеттен бөлек бола алмайды ғой. Сол үшін мемлекеттің де бұл салада белгілі бір реттеушілік функциясы болу керек деген позиция шығып келе жатыр. Бұл да өз кезегінде өзін ақтайтын мәселе. Сондықтан бұл ары қарай дами беретін үрдіс, жақын уақытта осының нақты модельдері, үлгілері елімізде қалыптасады деп ойлаймын.